Өзбекстан Республикасы президентінің 2021 жыл 26 март күнгі жәметілі қауіпсілікті тәмейлеу және жинайатшылыққа қарсы күресі тарауында үшкеслер орғынлары жұмысын сапа жағынан жаңа басқышқа көтеру үләжілары хақындағы парманы. һәм Өзбекстан Республикасы Министерлер Кабинетінің 2021 жыл 24 август күнгі үшкеслер орғынларында ең жақсы қызметкерлерді анықлау бойынша республика таңлoуын шөлкемлестіру lәjlары хақындағы қарарына текарланып, ішкеслер істер қызметкерлері жұмысын еледе қошаметлеу. Анауатан алындағы алдындағы міндетін орындаудағы қызметтері үшін оларды мүнәсіп сыйлықлау. қызметкерлер арасында саламат бәсеке орталығын жарату өз кәсібінің ең жақсыларын анықтау мақсетінде шығарылған қарақалпog'iстoн республикасы ішкі министрінің бұйрығы Қарғалпасын республикасы ішкі істер органдары қызметкерлері арасында ең жақсы профилактика инспекторы ең жақсы тергеуші ең жақсы оператив қызметкер номинациялары бойынша таңдаулар өткерілді онда дәсілеп қатынасушылар физикалық һәм жауынгерлік даярлығын белгіленген шәртлерде көрсетуге әрекет етті олардың әрбір әрекеті хәрекеті парылды. барылды сондай ақ автоматы һәм пистолетін бөліклерге бөліп һәм жинау шартлерінде де қатынасушылар өзара белдесті Бұндан соң қатынасушылардың мергенлік қабілеті де сынап көрілді соныменен бірге қатынасушылардың білім дәрежесін анықлау мақсетінде электрон тест сынауларды да өткерілді қызметкерлердің интеллектуал коэффициент hәм индивидуал психологиялық қабілетлері дәрежесін анықлауға қаратылған сынаулар да таңлау шәртлерінен орын алды онда қатынасушылар белгіленген психологиялық сорауларға жауап қайтаруға әрекет етті таңау жумағында әрбір номинация бойынша жеңімпаздар анықланып, олар таңлаудың өзбекстан республикалық басқышына жолдаманы қолға кіргізді